Өндірістегі қауіпсіздік, еңбек және қоршаған ортаны қорғау. Бүгін Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы 8-ші жыл сайынғы бас директорлар форумын өткізіп, еншілес кәсіпорындарында осы қауіпсіздік ісіне қосқан үлесі үшін бірқатар қызметкерлерін марапаттады. Бұл мамандар өз жұмыс орындарында ешбір жазатайым оқиғаның болмауын қадағалап, еңбек қауіпсіздігіне баса мән беріп келеді. Қауіпсіздік бірінші орында. Осы қағидатты қатаң ұстанған Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы еншілес кәсіпорындарында өндіріс қауіпсіздігіне, еңбек және қоршаған ортаны қорғау ісіне қосқан өлшеусіз үлесі үшін бірқатар қызметкерін марапаттады. Қошеметке бөленгендердің қатарында Ембі мұнайгаз компаниясында 32 жыл еңбек етіп келе жатқан Ерболат Қуаншалиев те бар. 32 жыл ішінде жұмыстың әрбір саласында тырысадым мен. Мұнай өндіру саласында да, мұнай дайындау саласында тырысыватырмын. Сол кездерімде өзім қауіпсіздік шараларын сақтауға тырыстым. Басшыларым сол кезде мені осы қауіпсіздік шараларын сақтауға да үйретті. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының еншілес кәсіпорындарында бүгінде қорғау қауіпсіздік картасы сәтті қолданылып келеді. Бұл жүйе арқылы қызметкерлер қандай да бір бұзушылық деректері анықталған кезде немесе еңбек қауіпсіздігін жақсарту бойынша өз ұсыныстарын енгізу үшін картаны толтырады. Бұның арқасында нөлдік төзімділік қағидаты қатаң сақталып келеді. Бүгінде Қазмұнайгаз қауіпсіз еңбек жағдайын жасауға және бізбен жұмыс істейтін кез келген адамның денсаулығын қорғауға, сондай ақ кәсіпорындарымыз орналасқан өңірлердің экологиялық тұрақтылығын сақтауға басымдық береді. Біз үшін бұл құндылықтар үлкен маңызға ие. Айта кету керек, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы былтыр халықаралық мұнай және газ өндірушілер қауымдастығының өмірлік маңызы бар ережелерін қабылдаған. Бүгінде еншілес кәсіпорындарда қызметкерлердің еңбек қауіпсіздігі қатаң түрде сақталып келеді. Рет Шони, Диас Қобланбаев, Хабар 24.